Армысыздар, құрметті көрермендер, эфирде жаңалықтар, арна тілшілер бүгін күннің басты маңызды деген ақпараттарын жеткізбек. Студияда Чарас Хаятқызы. Жаяу жүргіншілердің қауіпсіздігі маңызды. Сайрам ауданы Ақсүйкент ауылындағы автовокзал алдына жаяу жүргіншілерге арналған тетігі бар жаңа бағдаршам орнатылды. Бағдаршамның жұмысын бақылауға аудан әкімі Мадияр Оразалиев тиісті сала мамандарымен бірге арнайы барды. Сайрам ауданының орталығы Ақсүйкент ауылында. Адам мен көлік қозғалыс жоғары Абылайхан көшесінің бойында Семия автобекеті мен Халық банк аралығында жаяу жүргіншілерге арналған жаңа бағдаршам орнатылды. Бұл шара тұрғындардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету, жол көлік оқиғаларының алдын алу мақсатына жүзеге асырылды. Олар қазір түсініп жатқан жоқ. Мұны ана жерге барады да, қызылға солда тоқтап тұр, көшіп отты. Ойлап отыр, ана жерден не істеңдер? Стоп линия, там надо сделать. Ана жерге машиналар қойдырмау керек та, мынаны мынаны жоқ қойсын. Адам нерден өтпесін. Бағана қарап отырмын, мұны ерден де өтіп жатыр, бұлай да өтіп жатыр. Жан-жақтың бәрімен өтіп жатыр да. И мына машинаны қараңыз, қызылға қайырға тоқтап тұр. Тоже кішкене мына екі машинаны қойдырмай, ар жаққа қойдыру керек. Ана жасыл машина қоя салып та кедергі қылып жатыр. 20 метрге дейін орын ауыстырамыз. Ол жерге не қоясыздар? Жерге стоянка запрещен қоямыз да. Одан кейін мынау қара машина тұрған жерге стоп линиясын тұрамыз, оң жаққа. Одан кейін мына жаққа да стоп линиясын тұрамыз. Мына қара, мына қара жүгіру. И мынау пешеходный не. Бағанағы кім көрді Сайрам? Сіз бағана не қоям дедіңіз ғой, анау знак адамдарға белгі стоп. Жазбады. Сіз айтқаз қойыңыз. Вот соны айтса, соны алсаңыздар, қойыңыздар ана жерге. Келген кезде көру керек. Ана кнопканы басып, сол кезде уже мынау өткен машиналар, атоға қарап отырсын, машиналар да өтіп жатыр, адамдар да өтіп жатыр. Ең бастысы бізге халықтың қауіпсіздігі ғой. Күре жол қателікті кешірмейді. Алайда қазіргі таңда кейбір тұрғындар тарапынан жол қозғалыс қауіпсіздік талаптар толық сақталмай отырғанын байқаймыз. Осыған байланысты сала мамандары жаяу жүргіншілерден арнайы батырманы басу арқылы бағдаршамның нұсқамасын күтіп, тек рұқсат етілген уақытта ғана жолдан өтулерін сұрайды. Қазіргі таңда облыстық маңызы бар автомобиль жолына, бізде автостанцияның маңына жаяу жүргіншілерге арналған бағдаршам орнатып отырмыз. Яғни бұл жерде халықтың сұранысына сәйкес, қазір өздеріңіз көріп отқандай, мына жерде халықтың ағымы, яғни өте көп өтеді. Соған байланысты осы жерге бағдаршамды орнатып отырмыз. Бүгінгі таңда жаңадан орнатылғаннан кейін бағдаршам халықтарға түсіндіру жұмыстарын жүргізіп отырмыз. Себебі бағдаршамның жанында арнайы несі орнатылған, құрылысы орнатылған, жаяу жүргіншілерге арналған. Сол құрылғыны тежеп басқан кезінде жаяу жүргіншілерге тиісті несін көксует жанады. Соған байланысты тұрғындар қауіпсіз өтеді деп осы бағдаршамды біз қойып отырмыз қазіргі таңда. Халықтар тарапынан ұсыныс келген, өтініш жасаған, арыздар да келген болатын осы жерге бағдаршам орнату бойынша. Оған дейін бағдаршам болмаған еді. Қазіргі таңда бағдаршам орнатып отырмыз. Осы бірінші кезекте аудан халқының қауіпсіздігін сақтау мақсатында. Аудан әкімшілігі тарапынан осы жерге кептеліс болып жатқан еді. Мына светофор қойып, әдемі қылып қойыпты. Адамдарға да, машинаға, автокөлік жүргізушілерге де өте қолайлы болыпты. Үлкен рахметімізді айтамыз. Болашақта жұмыстары өркендей берсін. Зорлық зомбылыққа қарсы акция 16 күн. Осындай атаумен Сайрам ауданы Қарабұлақ ауылындағы мәдениет үйінде зорлық зомбылыққа қарсы акция аясында сала мамандарымен түсіндіру және алдын алу бағытында келелі кездесу өтті. Шарада маңызды мәселелер көтеріліп, ұсыныс пікірлер айтылды. Толығырақ алдағы топтамада. Сайрам ауданы Қарабұлақ ауылдық округінде зорлық зомбылыққа қарсы 16 күн акциясы аясында түсіндіру және алдын алу бағытында маңызды іс-шара ұйымдастырылды. Аталған шараға аудандық отбасын қолдау орталығының білікті мамандары арнайы қатысып, тұрғындарға семинар өткізді. Іс-шара барысында Сайрам аудан әкімінің орынбасары Сержан Дүйсебаев және Қарабұлақ ауылдық округ әкімінің орынбасары Мақсат Құрманалиев сөз сөйлеп, зорлық зомбылықтың алдын алу, отбасылық құндылықтарды сақтау, құқықтық сауаттылықты арттыру мәселелеріне кеңінен тоқталып өтті. Қарабұлақ елді мекенінде мәдениет үйінде өткізілген шара бұл Қазақстан Республикасында өткізіліп жатқан зорлық зомбылыққа қарсы 16 күн халықаралық акциясы аясында халыққа құқықтық сауаттылық беру жөнінде және де әйелдерге қарсы жасалған барлық қылмыстарды қолға алып, алдын алу мақсатында өткізіліп жатқан шара. Бұл іс-шараға Сайрам ауданы әкімдігінің өзі, тікелей отбасын қолдау орталығы, полиция басқармасы, денсаулық басқармалары қатысып отыр. Себебі халықтың әл-ауқаты жағдайы жақсы болу үшін бірінші қауіпсіз қоғам, саналы
тәрбие, сапалы білім берудің арқасында ғана біз балаларымыздың болашағын жеткізе аламыз. Әрбір балаларымыздың болашағы жақсы болу үшін біз оларды зорлық зомбылықтан сақтауымыз керек. Осы сақтаудың мәселесінде осы өткізіліп жатқан іс-шаралар. Жалпы 16 күн акция аясында жүргізіліп жатқан іс-шараларға басқа облыс әкімінің орынбасары Алтаев мырзаның өткізген хаттамалық тапсырмасына сәйкес қазіргі Сайрам ауданында да келеңсіз оқиғалардың көптеп орын алуына байланысты бізге қойылып жатқан талап та өте жоғары. Осы талаптың арқасында жұмыстарымызды жүргізіп жатырмыз. Жалпы халық үшін қызметке әрдайым біз дайынбыз. Семинар барысында қатысушыларға тұрмыстық зорлық зомбылықтың түрлері, оның салдары, сондай-ақ құқықтық көмек алу жолдары туралы жан-жақты ақпараттар берілді. Тұрғындар тарапынан қойылған сұрақтарға сала мамандары нақты жауаптарын ұсынып, түсіндірме жұмыстарын да жүргізді. Бүгінгі таңда ата-аналар тарапынан көтерілген бірден бір сұрақтардың бірі мынау ата-ананың өзін құқықтық сауаттылық жағынан кеңестер берсе, осы ата-аналарды сәл жетектесе, үйретсек. Себебі көп ата-аналар өздерінің құқықтарын білмегендіктен көп жерлерде шатасып жатыр. Себебі бала тәрбиесіне келгенде заманымыздың талабына сәйкес балдардың дәрежелері көтеріліп, интернет саласында дамығанмен ата-аналар оларды қуып жете алмай қалып жатыр. Осы мәселесі бойынша құқықтық сауаттылықты қолға алу қазір қолға алынып жатыр. Аталған іс-шара қоғамдағы зорлық зомбылықтың алдын алуға, азаматтардың құқықтық мәдениетін арттыруға бағытталды. Алдағы уақытта мұндай маңызды жиындар өзге де ауылдарда өткізіліп отырмақ. 3 желтоқсан халықаралық мүмкіндігі шектеулі жандар күні. Осы айтулы мерекеге орай белсенді ұзақ өмір орталығында іс-шара өтті. Бұл күннің мақсаты ерекше қажеттілікті талап ететін азаматтарды әлеуметтік саяси, экономикалық және мәдени өмірге қатыстыруға, құқықтары мен қадір-қасиетін қорғауға бағытталған. Сайрам аудандық жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлім мен аудандық мәдениет тілдер дамыту, дене шынықтыру және спорт бөлімінің ұйымдастыруымен белсенді ұзақ өмір орталығында мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған арнайы іс-шара өткізілді. Іс-шараны аудандық жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімінің басшысы Сарбеков Нұрлан Өмірбекұлы салтанатты түрде ашып, шараға қатысушыларға өз лебізін білдірді. Сонымен қатар ауданымыздың белсенді азаматтары алғыс хаттармен марапатталды. Халықаралық мүгедектігі бар азаматтарын қорғау күні мерекесімен құттықтаймын барлықтарыңызға денелеріңізге саулық, отбасыларыңызға бақ береке, қуаныш, Құда қаласа әрқашанда жақсылықта қауышуға нәсіп қыла берсін, Құда қаласа. Бүгінгі шараның басты мақсаты ерекше қажеттіліктері бар азаматтардың құқықтарын қорғау, олардың өмір сүру сапасын жақсарту және қоғамға толыққанды қатысуына жағдай жасау. Қоғамдағы әрбір азаматтың тең құқығын құрметтеу мен қолдау көрсету баршамыздың ортақ міндетіміз. Бүкіл әлемдік мүгедектігі бар азаматтарды қорғау күні болып табылады. Осы күнге орай бүгін ауданымыздың белсенді ұзақ өмір орталығында іс-шара өтіп жатыр. Концерттік бағдарламалар болды, дастархан жайылып, қазір ыстық ас беріліп жатыр, түрлі марапаттар берілді мүгедектігі бар азаматтарға. Жалпы енді бұл іс-шараның өткізілуі жаңағы мүгедектігі бар азаматтарды қоғам өміріне белсенді араластыру, олардың көңілін аулау болып табылады, және іс-шарамыз жақсы өзінің орнын тауып жатыр деп ойлаймыз. Салтанатты жиында қатысушылар мерекелік дастархан басында бас қосып, мәдени бағдарлама мен концерттік қойылымдарды тамашалады. Айта кетейік, Сайрам ауданы бойынша мүмкіндігі шектеулі жандарға қажеттілігіне қарай мемлекет тарапынан барлық әлеуметтік қолдау шаралары көрсетілуде. Өздеріңізге жеткізбек болған жаңалықтар легі осы. Эфирде келесі жүздескенше аман сау болыңыздар.